Сәлем бәріңізге. Мен сендерге грин карта туралы айтқым келеді. Грин карта Америкаға жолдама. Грин карта ол Американың почти гражданин Америка болатын қағаз. Грин карта ол Америкада оқуға болады. Отатын болсаңдар, оқуға болады Америкада, жұмыс жасауға болады. Америкада тұруға болады вообще деген. Сосын не істеуге болады? Полностью как гражданин Америки боласың. Бірақ гражданин Америки паспорт болмайды, просто грин карта болады сенде. Зеленый цвет, короче, полностью барлық жерге зеленый жүре бересің грин картамен. Қазақстанда да тұра аласың спокойно, Америкада да тұра аласың, Канадаға бара аласың, Мексикаға бара аласың. Короче айтқанда, полностью обеспечен грин карта. Спокойно жүре бересің, свободно. Грин картаны ойнау үшін специально сайтқа кіресің, dvlottery.state.gov. Если что, төменге неге қалдырып кетем, қарап алыңдар. Сол сайтқа кіресіңдер, анда бүткіл инструкциясы бәрі жазылып тұр. Если что, ноутбуктан, компьютердан кіріп отырсаңдар, анда деген перевод деген болады, специально полностью переводтап, спокойно орысшаға аударып, оқып, түсіндіріп, қарап, толтыруға болады. Грин картаны толтырасыңдар, ойнайсыңдар, бесплатно ойнау деген. Биыл октябрьден осы ноябрь айына шейін болады. 2020-ға толтырасыңдар, 2018 жылы 2020-ға толтырасыңдар. Отсаңдар, типа сендер 2020-ға дейін Америкаға келу керексіңдер. Отқаннан кейін 2 жыл уақыттарың болады, спокойно, документ, ақша, ағылшын тілін үйренуге, ақша жинап, барлық жағдай нелеріңді, шаруаларыңды бітіріп, спокойно Америкаға келулеріңе болады. Америка грин картаны бесплатно ойнатады. Бесплатно, жаттап алыңдар, бесплатно. Главное, сендер өздерің толтырыңдар. И тек қана толтырғанда, тек қана шын немен, шын данныйларыңмен толтырыңдар. Анда өтірік айтып болмайды, вообще өтірік толтырмаңдар. Ат жөндеріңді бәрін полностью ағылшынша толтырасыңдар. Тағы да керек информациялар керек болса, неден қараңдар, ютубтан теріп, былай орысша көп информация негізі. Қазақша вообще аз грин карт туралы. Мен өзім орысша тыңдап толтырдым. Қазір сол ақш мемлекетінде тұрып жатырмын. Сол бәріңізге сәттілік, ойнаңдар грин картына. Отып жатсаңдар, Америкада кездесерміз, может быть. Давайте. Ұнап жатса лайк басыңдар, сұрақтарың болса, комментарийға сұрақтарың жазыңдар. Не айтайын тағы. Сол официальный сайттан ойнаңдар грин картына. Бәріңізге сәттілік. Пока-пока.